Қызылордада 2681 адам үй кезегінен шығарылды. Көбінің әлеуметтік санаты өзгеріп кеткен, енді бірі өзге өңірге қоныс аударған. Сондай-ақ өз қаржысына баспана сатып алғандар бар. Жаңартылған кестеге сай, әлі 26 мыңнан астам тұрғын пәтер алу кезегінде тұр. Жергілікті билік алдымен жалғыз баспанасы апатты деп танылған 635 отбасын үймен қамтуды жоспарлап отыр. Пәтер жалдап тұратындардың ай сайынғы төлейтін ақшасы 4-ші санат бойынша субсидияланады. Бірінші және екінші топтағы мүгедектігі бар азаматтар, екіншісі мүгедектігі бар балалар немесе оларды тәрбиелеп отырған отбасылар, үшінші жетім және ата-ананың қамқорлығынсыз қалған отбасылар және көпбалалы отбасылар. Бұл деген сөз, субсидия деген сөзіміз жалпы мынау жалдап жатқан тұрғын үйдің 50%-ын отбасы банк арқылы субсидиялау арқылы осы көмекті пайдалана алады.